Қарағандыда Наурыз мерекесінде 108 отбасы үйлі болды деп сүйіншілеген шенеуніктердің басы дауға қалды. Өйткені 800 миллион теңгеден астам ақшаға салынған үкіметтің тұрғын үйі сапасыз болып шықты. Қабырғалары 2 айға жетпей сөгіле бастаған ғимараттың сыртқы қаптамасы да алғашқы жаңбырға шыдас бермеген. Ал атқамінерлер бұл олқылықтарды жақында ғана тұрғызылған үй үшін әдеттегі жағдай деп отыр. Наурыз мерекесінде жаңа пәтер кілттерін өңір басшысынан алғанда жас отбасылар төбесі көкке жеткендей қуанған еді. Бірақ жауынның жауғаны сол еді. Үйдің сыртқы беті құлап, қабырғалары сөгіле бастаған. Жұрт бұл тұрғын үйде 2 айдан бері үреймен тұрып келетіндерін айтады. Жалыватса, үйдің сыртын жөндеп берді, бірақ олқылықтар әлі де жетеді. Қабырғалары сөгіліп жатыр, өте қорқынышты. Тұрғындардың көбінде осындай жағдай. 108 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысына 800 миллионға жуық ақша жұмсалыпты, бірақ халық жалдамалы баспана мемлекеттік бағдарламасымен алған пәтерлері сапасыз деп отыр. Өйткені алғашқы жаңбырдан кейін бүлінген қаптама жөнделгеннің өзінде қайта құлауға шақ тұр дейді. Адамдарға айтқан кезде, ол кісілер айтты, бұл жай облицовка, ол сенің үйіне ешқандай жел, ештеме, одан келмейді, ол жай үйдің несі үшін деп. Бірақ тұрғындар арпалысып жүрген бұл соңғы сұрақ емес. Онсызда ауданның шетінде орналасқан тұрғын үйдің алдында балалар алаңы аты мен жоқ. Әкімдікке арыз түсірген халыққа шенеуніктер маусымның бірінде орнатуды уәде еткен. Бірақ содан бері хабар жоқ. Сырты бәрі әдемі, ал проблеманың бәрі сол ішінде. Лифт істемейді, жөндізу күнде бұзылады. Отыратын лавочка жоқ. Ал құрылыс бөліміндегілер қабырғалардың сөгілуі жаңа тұрғын үй үшін қалыпты жағдай деп отыр. Кеткен ақауларды қалпына келтірмек түгілі өз көздерімен көрмеген жауаптылар. Тұрғындардан арыз түспеген сон пәтерлерді тексермедік дейді. Қабырғалардың бөліну ол техникалық жағдайға байланысты. Өзі салып біткеннен кейін ол өзінің 2-3 жыл салып болғанымен өзі қалпына тұрақтыға келу үшін өз қабырғалары Дегенмен шенеуніктер әдеттегі жағдайды түзетуге уәде берді, бірақ әуелі шу шыққан тұрғын үйге тексеріс жүргізіледі. Егер ақаулардың құрылысшылардың салғырттығынан кеткен анықталса, мердігер компания 3 жылдық кепілдеме аясында өз қаражатына жөндейтін болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.